Бразилияда COVID-19 індетіне қарсы вакцинаны еккен волонтерлардың бірі қайтыс болды. Аталмыш екпені AstraZeneca, ағылшын швед фармацевтикалық компаниясы және Оксфорд университеті бірлесіп жасаған болатын. Елдің денсаулық сақтау министрлігі қайғылы оқиғаға қарамастан сынақ жалғасатындығын жеткізді. Екпенің бірінші сатысында 8000 адамға екпе салынып, сынақ Бразилияның 6 қаласында өтіп жатыр. Қайтыс болған ерікті бақылау тобында болмағанға ұқсайды. Ол жаңа COVID-19 індетіне қарсы вакцинаны алмаған екен және оған менингитке қарсы екпе салғанда белгілі болды. Оксфорд университеті екпенің сынағы жалғасатындығын растады. Университет өкілдері қазіргі таңда вакцинадан келетін қауіп жоқ дейді. AstraZeneca жағдайға байланысты ешқандай пікір білдірмеді. Өткен айда Ұлыбританияда екпе салған волонтерлардың бірінде жағымсыз әсер пайда болғасын сынақты біраз уақытқа тоқтатқан еді. Кейін сынақ қайта жалғасын тапты. Алайда ақшта бұл процесс тоқтап тұр. Бразилияның федералды үкіметі қытайлық Синовак компаниясының екпесін сатып алмайтындығын хабарлады. Ертеректе денсаулық сақтау министрлігі аталмыш екпені ұлттық иммундау жүйесіне қосатындығын хабарлаған болатын. Әлем бойынша Бразилия коронавирус эпидемиясының орталығы саналады. Аталмыш ел ақш пен үндістаннан кейін әлемде 4-ші орында тұр. Бразилияда 5 300 000 адам коронавирусты жұқты. Болған. Вирустан 155 000 адам қайтыс болды. Германияның полициясы 20 жастағы сириялық азаматты тұтқындаған айтты. Оны қазанның басында Дрезденде екі туристке шабуыл жасады деп айыптауда. Естеріңізге сала кетейік, аталмыш шабуылдың кесірінен бір турист қайтыс болғанда. Белгілі болғандай, күдікті азамат көші-қон тоқырауы кезінде, яғни 2015 жылы Германияға көшіп келген. Қанды оқиға болмастан бұрын күдікті түрмеден шыққан екен. 2018 жылы 30 қарашасында Дрезденнің облыстық бас соты күдіктіні 2 жыл 9 айға бас бостандығынан айырады. Түрмедегі жағдайына қарап, оның бұл істен бас тартпағанын көріп отырмыз. Біздер бұл түрмеден шыққаннан кейін экстремистік ортаға қайта оралады деп ойлаған едік. Күдікті пышақпен жараланған адамдар Германияның солтүстік Рейн-Вестфалия штатының азаматтары және Дрезденде олар демалып жүрген. Зардап шеккен азаматтардың бірі 53, енді бірі 55 жаста еді. Кейін 55 жастағы жәбірленуші ауыр жарақат салдарынан ауруханада көз жұмды. Ақшта президент сайлауына дейінгі ең соңғы дебат өтті. Президент болуға бас кандидат қазіргі президент Дональд Трамппен бұрынғы вице-президент Джо Байден. Олар бір қатар сауалдар бойынша түрлі пікірлерін ортаға салды. Талқыланған тақырыптардың бірі коронавирус, салық пен ішкі саясат еді. Президент коронавирус жақында аяқталады десе, ал вице-президент америкалықтардың жағдайы қиын болады деп болжап отыр. Қыс жақындап келеді, нақты бір жұмыс жасайтын жоспар жоқ. Келер жылдың ортасына дейін нақты қабылданған жоспарда жоқ. Америкалықтардың тең жартысы вакцинаға қол жеткізе алмайды. Мен қаһарлы қыс келе жатыр деп мүлдем ойламаймын. Біздер елді ашып жатырмыз. Біздер бұл дертті зерттеп білдік. Біздің бұдан басқа таңдауымыз жоқ. Біздер адамдарды Джо сияқты жертөледе қамап ұстай алмаймыз. Мүмкін оның оқшауланатын орны бар шығар. Ол көп ақша табатын да шығар. Ауқатты адамдар олай жасауы мүмкін. Мен тіпті президент болсам да мұндайға бара алмас едім. Дональд Трамп тағы да саясатқа келген себебін еске алып, Байден болса президенттің кесірінен ақыштың бастан кешіп жатқан тоқырауын жіп кетізді. Сен үнемі ананы жасаймын, мынаны жасаймын деп айтасың, алайда біздер жақында сенің еш нәрсе тындырмағаныңды білдік. Білесіз бе, Джо, президенттікке мен сіз үшін түстім, мен Барак Обама үшін сынға түстім, себебі сіздердің жұмыстарыңыз маған ұнамайды. Егер мен сіздерді жақсы жұмыс жасайды деп есептесем, мен ешқашан президентте болмас едім. Сіздер менің қандай екенімді білесіздер, сіздер оның қандай адам екендігінде біліп отырсыздар. Менің мінезімді де, оның мінезінде жақсы білесіздер. Сіздер шындыққа байланысты көз қарасымызды да білесіздер. Осы кандидат халықаралық саясат турасында тақырыптарды қаузады. Талқыланған тақырыптардың бірі ақштың солтүстік Кореямен қарым-қатынасы еді. Байден Трампты қылмыскермен қарым-қатынас орнатты деп айыптаса, Трамп солтүстік Кореяның лидері Обамаға ұнамаған. Сол себепті қос ел соғыс ашатын жағдайда бастан кешуде дейді. Сонымен қатар кандидаттар көші-қон саясаты мен нәсілшілдік тақырыбын қозғады. Байден тағы да президентті этникалық және діни азшылықтарды қудалады деп айыптауда.
Грекияның билігі COVID-19 індетінен қатысы зардап шеккен өңірлерге коменданттық сағат орнатып жатыр. Шектеу шаралары Афинаға да қатысты болмақ. Көшеге түнгі бірден таңғы 5-ке дейін шығуға болмайды, және бетперде тағып жүру режимі де күшейтілген. Бетпердені ғимараттағы ғана емес, ашық аспан астында да тағып жүру керек. Билік бұл шараларды жастарға алаңдағандықтан қабылдап отырмыз дейді. Себебі жастар түнде қалалық саябақ пен өзге жерлерде жиналатын көрінеді. Грекияда тамыздан бері тәулігіне сырқатқа шалдыққан науқастардың саны көбейіп келеді. 22 қазаннан бері жаңадан 880 жағдай тіркелген, бұл наурыздан бергі ең үлкен көрсеткіш. Екінші толқында қиындықтар көп. Сырқатқа шалдыққан науқастардың жасы әртүрлі. Науқастардың арасында жастар тым көп. Эпидемия провинцияның қала мен аудандарында таралуда. Вирус біздің әлеуметтік жағдайымызға, күнделікті өмір салтымызға өзгерістерді енгізуде. Грекияда коронавирустың таралуы 4 кезеңге бөлінеді. Коменданттық сағат 3-ші және 4-ші кезеңде орнатылады. Вирустан Казани мен Кастория және Аттика қатты зардап шегуде. Келер айда қиындық болады деген күдік бар. Мен жаппай карантин енгізгім келмейді. Мен тек қажетті тиімді шараларды ғана қолданғым келеді. Грекия өзге еуропалық елдерге қарағанда эпидемиядан аз зардап шекті. Жалпы елдің аумағында COVID-19 індетін 28 мың адам жұқтырған, науқастардың 500-і дерттен көз жұмған. Марқұмдардың көбі егде тартқан қариялар. 10 мың науқас ауруынан айығыпты. Еуропалық парламент Сахаров атындағы ой бостандығы атты премияның лауреатының есімін атады. Биыл осы марапатқа Белоруссияның оппозиционерлері ие болды. Осылайша Еуроодақтың заң шығарушы органы елдегі үкіметке қарсы қозғалысты қолдап отыр. Олар тамыздан бері президент сайлауынан соң белсенділік танытқан болатын. Орталық сайлау комитетінің келтірген дерек бойынша сайлаудан президент Александр Лукашенко жеңіске жеткен. Алайда елдің оппозиционерлері мен батыс елдері сайлаудың қорытындысы жалған деп айтады. Мен үшін бұл үлкен мәртебе. Басшылардың конференциясында Еуропалық парламенттегі саяси фракциялары үйлестіру кеңесі ұсынған Белоруссияның демократиялық оппозициясына Сахаровтың ой еркіндігі сыйлығын беру туралы шешім қабылданған және ержүрек әйелдер бастамасын қолдаймыз. Еуропалық парламент Белоруссиядағы 10-ші оппозициялық қайраткерді лауреаттар тізіміне қосты. Олардың қатарында Лукашенконың сайлаудағы басты қарсыласы Светлана Тихановская және 2015 жылы әдебиет саласында Нобель сыйлығының лауреаты жазушы журналист Светлана Алексеевич те бар. Белоруссиядағы сайлаудан кейін демалыс күндері Минск көшелеріне 10 мыңдаған адам наразылық шерулеріне шықты. Олар 26 жыл бойы билікте болған президентті қызметінен кетуге шақырады. Еуроодақ елдері Ұлыбритания, Канада, АҚШ, Белоруссия президентін демонстрацияға шамадан тыс күш қолданды, сондай ақ оппозиционерлерді заңсыз тұтқындады деп айыптауда. Сахаров сыйлығының мөлшері 50 мың долларды құрайды. Ол кеңестік қоғам қайраткері, диссидент және құқық қорғаушы Андрей Сахаровтың есімімен аталады. Ол теориялық физик және сутегі бомбасын жасаушылардың бірі болды. Бұрынғы лауреаттар қатарына Венесуэланың демократиялық оппозициясы, ұйғыр диссиденті Ильхам Тохти және Ирактың құқық қорғаушылары мен зорлық-зомбылық құрбандары Лами Аджи Башар мен Надия Мурат кіреді. Еуропалық парламент бұл сыйлықты 1987 жылдан бастап тағайындап келеді. Американдық Норфолктегі үнді жұпаргүлінің астында перизаттарға арналған нағыз қала орналасқан. Есіктің тақтайшасында ертегі жерінің барлық тұрғындары ұйықтап жатқанын айтады. Ойын алаңын балалар жазушысы және журналист Лиза Суи құрды. Ол карантин кезінде ештеңемен айналыспайтын жергілікті сәбилерге аянышты сезімде болды. Сонымен қатар сол балалардың арасында өз балалары да жүрді. Бұның бәрі мен үйдің жанында балалардың жылағанын естігеннен бастады. Олар өте жаман күй кешті. Мен олардың өміріне кішкене сыйқыра келу керек деп ойладым. Олар үшін ерекше және маңызды нәрсе керек. 9 жасар Майя мұнда күн сайын дерлік келеді. Қонақтар үшін ағаштың астында үстел мен түрлі түсті киізден жасалған қаламдар мен қарындаштар да бар, бұрыш бар. Оның артында сіз ертегі хат жазып, оның арнайы пошта жәшігіне сала аласыз. Ал ертеңгі күні жауап беріледі. Патшайым Лиссандраның жауабы көп күттірмеді. It is making you stronger and better. Nothing that is valuable is easy.
Құнды заттарды алу оңай емес, бірақ сіз оларды ала аласыз. Жақында ол жақсарады. Мен оны болашақта көрдім. Не істеу керек болса, соны жасаңыз және ешқашан ауыр жұмыстан немесе қателіктен қорықпаңыз. Бұл жердің танымал болғаны соншалық, тіпті алыс жерде тұратын тұрғындар үшін арнайы пошта веб-сайтын құруға тура келді. Кейде балаларға сабақтардан көмек керек, кейде мәселелерін шешуі керек. Көптеген адамдар ковид туралы және перизаттардың вирусты жойылатыны жайлы сұрайды. Перизаттар балаларға бақытты ойлар беріп, оларды күшейту үшін осында екендіктерін айтады. Өйткені пандемияны жеңудің ең жақсы тәсілі күшті сана мен рухты сақтау. Соңғы бірнеше айда пошта аудандағы балалардан және тіпті көрші қалалардан 700-ден астам хат алды. Италияның Сардиния аралында жасыл күшік дүниеге келді. Бұл Патадағы фермада болды. Пелакия есімді мангрел 5 күшікті дүниеге келді. Төртеуінің жүзіне аппақ, ал 5-ші жасылдау ферма иелері күшікке пісте деген ат қойды. Жасыл жүндері бар иттер өте сирек туылады. Ерекше тіс құрсақта пайда болады. Иттің плаценасында беливердин пигменті бар. Бұл гемоглобиннің ыдырауының аралық өнімі. Оның арқасында адам ағзасындағы көгерулер біртіндеп түсін жасылға, содан кейін сарыға ауыстырады. Күшік жасыл болып туылу үшін екі шарт қажет, ол беливердин пайда болған жерде ұзақ уақыт жатуы керек. Дегенмен мұндай түсті бірте-бірте шайып жібереді. Пісте көп ұзамай бауырлар секілді ақ болады. Фермерлер өсірілген күшіктерді жаңа иелеріне береді, бірақ пісте ата-анасымен қалды. Оны қой бағуға үйретпекші. Фермерлер қазірдің өзінде пістеге бауыр басып, оны пандемия кезінде үміт символы деп санайды. Чилиде жойылып бара жатқан лоа бақалар байта болды. Қосмекенділер Сантьягодағы Чили ұлттық хайуанаттар бағында орналасқан. Олар өткен жыл табиғатта табылғаннан кейін осында орналастырылды. Ғалымдар тек 14 адамды табалды. Біздің ұлттық хайуанаттар бағының табиғатты қорғау орталығында 200-ге жоқ лоа бақалар дүниеге келді. Бұл эндемикалық түр, адамның іс-әрекетіне байланысты жойылып кету қаупі бар. Табиғатта лоа Калам қаласының маңында дәл осындай өзендер балығы өмір сүреді. Өнеркәсіптік кәсіпорындардың арқасында ол ластанып уақыт өтсе келе құрғап кетті. Бұл бақалардың жойылуына себеп болды. Ауланған амфибиялар су және қорек тапшылығынан зардап шеккен. Мамандар оларды құтқару үшін көп күш жұмсады. Тапсырма бұл түрдің аз зерттелгендігімен қиындады. Тіпті лоа үшін су дайындау процесі қиын болды. Ғалымдар табиғатта сирек кездесетін бақалардың популяциясын қалпына келтіруді жоспарлап отыр. Бірақ алдымен олар үшін жақсы өмір сүру ортасын дайындау керек.